армысыздар тыңдарман бүгін мұстафа кимал ататүріктің афоризмдерімен танысатын боласыздар ендеше тыңдап көрелік мұстафа кимал ататүрік ғази мұстафа кәмәл паша осман және түркия мемлекетінің реформаторы әскери қолбасшысы мемлекет қайраткері түркия республикасының негізін қалаушы тұлға және оның тұңғыш президенті түркі баласы ата бабасын танып білген сайын ұлы істер жасау жолында тек өз бойынан ғана күш қуат табады біз бәріміз парламент депутаты бола аламыз министр бола аламыз тіпті республика президенті де бола аламыз бірақ ешқайсымыз өнер адамы бола алмаймыз осылай болғандықтан да өнер адамы біздің емес біз өнер адамының қолын сүйеміз жаңа сөздер ұсынуымызға болады бұл бақытта табанды түрде жұмыс істеуіміз керек бірақ біз оларды түрік тілінің кемелдену жолындағы қозғалысқа бағындыруымыз қажет ұлттың ең белгілі ерекшеліктерінің бірі ең құнды негіздерінің бірі тіл мен түрік ұлтынанмын дейтін адам бәрінен бұрын және міндетті түрде түрік тілінде сөйлеуге тиіс түрік тілінде сөйлемейтін адам өзінің түрік қауымына және түрік мәдениетіне жататынын қаншама қайталаса да бұған сену дұрыс болмайды қорғанудың ең жақсы тәсілі шабуыл олай болса тіл саласында пайда болған жат нәрселерге шабуыл жасайық ағашты бір рет сілкіп байқайық қандай шіріктердің түсетінін қалған бүтіндердің қаншалықты екенін көрейік нағыз керектілері және тазалары табылғанша сол түспегендерді біраз іске жаратайық уақытша мен қажет болса ұлтым үшін өз өмірімді де қиямын мен үшін ең ұлы қорғаныс ұясы ең ұлы көмек көзі ұлтымның кеудесі сондықтан да мен ұлтымның кеудесін ешкімге бастырмау үшін барымды саламын толық тәуелсіздік тек толық экономикалық тәуелсіздік болған кезде ғана болады